автокөліктерді мәнерлеп жүргізу жарысына 18 әуесқой жүргізушілер қатысты. Олар облысымыздағы үш қала, павлодар, ақсу және екібастұздан. Темір тұлпарды тізгіндеген жігіттеріміздің жасы 19 бен 39-дың арасында болса, ұйымдастырушылар драйв 2 екібастұз қауымдастығы мен дене шынықтыру және спорт бөлімі. Тағы бір атап өтетін жігіттеріміздің арасында жалғыз бойжеткеніміз Лариса Егорова өзінің Hyundai Sonata көлігімен қатысты. 6 жыл бойы темір тұлпарды тізгіндеп жүрген Лариса жылдам жүруді жақсы көретінін жасырмады. Сондықтан жолдағы тәртіп сақшылары бірнеше рет айыппұлды салған екен. Болашақта арнайы спорткар машинасын сатып алуды армандайды. Ондағы мақсат осындай түрлі жарыстарға қатысып, автоспортты екібастұзда дамыту. Лариса, честно, крепким за продакт сидит, честное слово. Өзіміз күнде мініп, күнде көріп жүрген машиналар бұл жарысқа қатысу үшін өзгерістерге ұшыраған. Жарыс жолына ресейлік ВАЗ, жапондық Toyota, Nissan, кәрістің Hyundai, немістің BMW көліктері шықты. Жарыстың мәнерлеп үлкен жылдамдықта жүріп өту түрінде алдыңғы жетекті көліктер арасында жергілікті автошабандоз Максим Харищенко, артқа жетекті көліктер арасында павлодарлық Денис Бублик жеңімпаз атанды. Екінші жарыс түрі драг рейсинг деп аталса, онда үздіктер көліктің күш қуатына байланысты үш санатта анықталды. Және олар Максим Харищенко, Денис Бублик және Азамат Омаров.